Ауғанстан астанасы Кабулда көз жұмған қазақстандықтың мүрдесін елге жеткізу 7000 долларға түседі. Бұл туралы сыртқы істер министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Естеріңізде болса, өткен сенбіде Кабулдағы интерконтинентал қонақжайына содырлар шабуыл жасап, нәтижесінде 30-ға жуық азамат мерт болған еді. Кейін олардың арасында Қазақстан азаматының да болғаны анықталған. Бұған дейін 1978 жылғы қазақстандықтың туыстары жақынның мүрдесін елге әкелуде қиыншылықтар туып отыр деген еді. Ал бүгін осы мәселенің жақын арада шешілетіндігі белгілі болды.